Бокджу. Сен екенсің ғой. Томпақ. Ал сен апарық кері жүргіш мырзасың ба? Иә, мен сол кері жүргіш Джун Хёнмын. Иә, ол кезде арық және кішкентай еді. Қалайша өсіп кеткен? Ал қазір сондай мықты, әрі сымбатты жігіт болыпты. Не деген сәтсіздік. Томпақ? Мені томпақ деген кім? Томпақ. Не? Томпақ? Неге аз тамақ жеп отырсың? Қайырлы таң, томпақ. Бестік бер. Бол енді. Дайым-ау. Сәлем, томпақ. Қалайсың? Осы сәттен бастап мені томпақ деп атаушы болма. Ендігі мен томпақ емеспін. Томпақ шаршаған сияқты. Демалуы керек. Қабылдауыма жазыл. Кел де қабылдауыма жазыл. Бұл қыз әдемі ме? Білмеймін. Солай деуге де болады. Мықты бол, Бокджу. Сенің қолыңнан келеді. Сені қайта көргеніме қуаныштымын, Бокджу. Уақытымызды бірге жақсы өткізетін боламыз. Сендердің кездесіп қалғандарың қызық болды.